Ассаламағалейкум құрметті көрермендер. Бүгін біз саяхат барысында мына Қара Шарын жерінде жүрміз. Қара Шарын тастары, жартастары қап-қара екен өзі. Қара Шарын десе сол затына байланысты айтылған екен. Қара Шарын арасынан өзен ағып жатыр екен. Шарын өзені өте тұнық көкпеңбек өзен екен. Тамаша әдемі көрініс. Қара Шарын каньоны биік құздар мен тік жартастардан тұратын шатқал. Ол миллиондаған жылдар бойы көзге көрінбейтін жер асты процестерінен пайда болған. Осылайша әлемнің табиғат ғажайыптары қалыптасты. Қара Шарын каньоны жер бетіндегі миллиондаған жылдар бұрын планетамыздың көрінісі қалай болғанын келіп тамашалайтын орындардың бірі әрі бірегейі. Бұл шатқалдың сұлулығын сөзбен жеткізу қиын. Сондықтан оны көзбен көрген дұрыс. Каньон өте рухани және күшті жер. Ғалымдар каньонды қазына және құпия деп санайды. Каньонның түбіне түссеңіз, басқа бір уақытқа, басқа бір әлемге түскендей боласыз. Әрбір жартастардың қабырғаларында талай тарихи құпиялар жасалып жатыр. Қара Шарын каньоны осыдан 25 миллион жыл бұрын қалыптасқан. Осы жерде ұшы қиыры жоқ шексіз үлкен іле көлі болған. Сол кезде басталған. Табиғат уақыттың өзгерісіне ұшырап, құрғақшылықтан кейін үлкен іле көліне құятын Шарын өзені ғана қалады. Орнында Америкадағы үлкен Гранд каньонымен салыстырып жүрген қазіргі Алып Шарын каньоны пайда болады. Ол өз аумағында көптеген шатқалдарды, құздар мен жартастарды, сонымен қатар ежелгі жануарлардың қалдықтарын сақтайды. Каньонның әр жерінде жергілікті тұрғындар айтқандай рухтар әлемі өмір сүреді. Керемет ландшафттар басқа планетаның пейзаждарын еске қатты түсіреді. Ал флора мен фаунасы ерекше. Соғды, күлі мен азиялық терек сияқты көптеген өсімдіктерді тек осы жерден көруге болады. Бір қарағанда тасты флора аз болу керек сияқты. Бірақ олай емес. Алматының Қара каньонының аумағында және оның төңірегінде өсімдіктердің ерекше түрлерін көруге болады. Бұл жерде бұталар мен ағаштар өседі. Қарақұйрық, тал, бөрік қарақат және бүкіл Шарын аумағында өсетін өсімдіктер әлемінің 1500 түрі бар. Оның 20-ға жуығы қызыл кітапқа енгізілген. Алматының Қара шатқалы Шарын шатқалының бір бөлігі. Оның басқа ландшафттардан айырмашылығы қабырғаларының табиғи қара түске боялуы. Қара каньонның осылай аталуының себебі жалғыз жартастардың реңі мен түсіне ғана байланысты емес. Бірнеше ғасыр бұрын бұл жерлерден көшпелі тайпалар өткен. Түн қаралығында жартастардың қара қабырғалары шатқалды мүлдем көрінбейтін етіп жіберді. Ал көптеген көшпелі керуендер жар шатқалдарын байқамай құздан құлап із-тозсыз кетіп жатты. Сондықтан осындай атау пайда болды. Көптеген адамдар үшін қара күңгірт тастардың бір көрінісі қорқыныш пен сергектікті туғызады. Алматы облысының Кеген ауданында, Алматы мегаполисінің оңтүстігінде Қытаймен шекараға жақын жерде орналасқан. Бұл жерде тым тік беткейлер бар. Ал қара жартастар Шарын өзенінің бойымен созылып жатыр. Және Ай каньоны сияқты ұзындығы 154 шақырым болатын үлкен Шарын шатқалына жатады. Жақын жерде тұратын адамдар ежелден атаулардың берген қызықты жерлері Ай каньоны, Тас қап, Бақсылар трактісі сияқты атаулар. Бұл жерлердің ғажайып энергиясы бар деп санайды. Оны осында болған кез келген адам қуаттай алады.
табиғи нысандардың әрқайсысы өзінше бірегей.